Павлодар қаласы, Май ауданы, Қызыл Еңбек ауылының Қазақстан негізгі орта білім беру мектебінің ұстаздар ұжымы осынау ұлы мереке, Ұстаздар күні қарсаңында сіздерді, яғни сүйікті ұстаздарымызды осы айтулы мерекемен 2017 жылғы түлектер атынан шын жүректен құттықтағымыз келеді. Біз білім ордасы мектеп табалдырығын аттап, онда қызықты да әрі терең білім алып, тылсым дүниені таныдық. Ұстаздарымыз бізді білім тұңғиығынан нәр алдырып, адамгершілікке, ізгі ниетке, қаржылыққа баулыды. Табандылықпен еңбек етіп, алдымызға деген биік мақсаттар қоюды үйретті. Сіздерге денсаулық, бақ береке тілейміз. Шәкірттеріңіздің құрметі мен махаббаттарына бөленіп жүре беріңіздер. Шығармашылық ізденістер мен ғылыми жаңалықтарыңыз көп болсын. Мерекелеріңіз бен мерейлеріңіз үстем болсын.